Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғи ресурстардың жүктелуі, табиғи ресурстарды игеруге қатысты мәселелер. Бүгінгі сабағымызды тұжырымдамалық карта арқылы жүргіземіз. Сондықтан қазір тұжырымдамалық картаның көк бөлігіне назар аударайық. Табиғи ресурстар дегеніміз адам өзінің өмір сүруі мен шаруашылық әрекет үшін табиғаттан алатын байлығы. Табиғи ресурстарға минералды ресурстар, су, жер, биологиялық ресурстар, дүниежүзілік мұхит, климаттық ресурстар, ғарыштық және рекреациялық ресурстар жатады. Табиғи ресурстардың экологиялық классификациясына орай оларды сарқылатын және сарқылмайтын деп екі топқа топтастырамыз. Сарқылмайтын ресурстарға ғарыштық ресурстар жатады. Олар күн энергиясы, жер мен айдың тартылыс күшіне байланысты теңіз суының қайтуы мен толысуы энергиясы. Климаттық ресурстар, яғни су энергиясы, жел энергиясы және ауа массалары жатады. Ал сарқылатын ресурстар екіге бөлінеді. Олар сарқылатын қалпына келетін және сарқылатын қалпына келмейтін. Сарқылатын қалпына келмейтін ресурстарға минералдық ресурстар, яғни жер қойнауынан алынатын пайдалы қазбалар жатады. Сарқылатын қалпына келетін ресурстарға биологиялық ресурстар, ауыз су және зат айналымы барысында табиғаттың өзі қалпына келтіре алатын топырақ, ауа жатады. Сонымен бірге, бұл ресурстарды адам баласы да шаруашылықты тиімді жүргізумен қатар ғылыми техникалық жетістіктер арқылы қалпына келтіре алады. Біздің елімізде отынның, қара және түсті металдың, тау-кен химиясы шикізатының барлық түрлерінің үлкен қоры бар. Бірақ Қазақстан маңызды стратегиялық шикізат ауыз сумен қамтамасыз етілуі жөнінен төменгі орында. Қазақстандағы басты мәселелердің бірі халықты ауыз сумен қамтамасыз ету. Бұл табиғаттың адамға берері. Ал адам баласы табиғатқа не береді? Табиғатпен қалай қарым-қатынас жасайды? Соған тоқталайық. Адам табиғат байлықтарын өзінің өмірі мен шаруашылық әрекетінде игереді және қолданады. Ғалымдардың жорамалы бойынша 21 ғасырдың ортасында жердегі табиғи ресурстар қоры таусылады. Сондықтан адамзаттың табиғи ресурстарды игеруі, тиімді әрі ұтымды пайдалануы дүние жүзі бойынша негізгі өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Қазіргі кезде пайдалы қазбаларды іздеу терең және көлденең бағытта жүргізіледі. Ұзақ уақыттан бері жер қыртысынан пайдалы қазбалар өндірумен айналысып келген Европа, Ресейдің батыс бөлігі, Украина, ақш және басқа да көптеген елдерде тереңнен іздеу, ал көлденең бағытта іздеу Ресейдің шығыс бөлігінде, Канада, Австралия, Бразилияда жүзеге асырылуда. Ғалымдардың бағалауы бойынша жер қойнауынан алынатын шикізаттың 10% ғана дайын өнімге айналады, ал 90% табиғи ландшафтты бұзып, биосфераны ластайтын қалдықтар. Адамның өмірі қоршаған ортамен тығыз байланыста болғандықтан, индустрияның дамуы, яғни зауыт-фабрикалардың көбеюі нәтижесінде антропогендік фактордың табиғатқа кері әсері артуда. Бұл үлкен ғаламдық мәселеге айналуда. Ғалымдардың жорамалы бойынша 21 ғасырдың ортасында табиғи ресурстар қоры таусылады деуі жер бетіне экологиялық, азық-түліктік, ресурстық үлкен дағдарыс әкеледі. Минералды ресурстарды ұқыптылықпен тиімді пайдалану жер бетіндегі басты экономикалық саясаттың бірі болып табылады. Сондықтан ресурстарды игеру мен қолдануда көптеген мәселелер туындап, оны шешудің надай жолдары қарастырылуда. Қайта өңдеу. Минералды шикізаттарды қайта өңдеу
және үздіксіз байыту технологияларын пайдалану. Шығынды азайту. Материалдық және энергиялық шығынды азайту. Утилизация. Тау-кен өндірісіндегі қалдықтарды жою немесе қайта өңдеу. Рекультивация. Шикізатты өндіретін жерлердегі топырақты қайта өңдеу. Шикізаттарды қайта қолдану. Металл қалдығы, қағаз қалдығы, макулатура, күл, жестегі қоқыс қалдықтары, тағы басқалар. Арзан шикізат көзін табу. Осы орайда айта кетуге болады. 2017 жылы еліміздің бас қаласында өткен Экспо 2017 халықаралық көрмесі де дәстүрлі емес энергия көздерін табу мәселесін көтере отырып, жасыл энергияға арналып, болашақтың энергиясы тақырыбында өткізілген болатын. Қорыта айтқанда, адамдардың табиғатсыз күні жоқ, оны айтар табиғаттың тілі жоқ. Адам баласы табиғаттың бір бөлшегі ретінде табиғатпен тығыз байланыста болып, бар керектіні табиғаттан алатындықтан, бүгінгі сабағымызды табиғат байлығын қорғау, тиімді пайдалану және қалпына келтіру әрбір адамзат баласының қасиетті борышы деп қорытындылайық.